Әйо, барлықтарыңызға сәлем, достар! Қалайсыздар? Сіздермен бүгін мен, Бауыр Геймс, және менің қасымда қонақта менің подписчигім Қыран KZ. Достар, мінекей, Қыран KZ-тің скині осындай. Так, бүгін біз, достар, мынандай кнопкаларды басу ойынын ойнаймыз. Біз әр басқан сайын осындай күшті бір ускорение аламыз өзіміздің жүгірісімізге және алдымыздағы кедергілерден өтуіміз керек. Кеттік, Қыран, қайдасың? Келатсың ба? Біз әлі жай жүгіреміз, бірақ мынау қасымызға қарасаң, мықты мықты қатты жүгіретіндер бар, бірақ мен жаққа түсіп кеттім. Ей, сен кетіп бара жатсың ғой, Қыран, сен ары қарай кетіп бара жатсың ғой. Қалай ол? Мүмкін емес зат қой бұл. Паркур ғой, паркур. Мә, мен қазір, ема, мен әлі жай кетіп бара жатырмын ше, бірақ, мә, Қыран, саған айтайын, ертең 2 күннен кейін мен мынада скоростым бәрінен мықты болады, саған айтайын. 2 күннен кейін, 2 күн уақыт бер, бірақ мен мына жерден өтіп кете аламын ба? Өттім. Бірақ, ей, сен қайдасың, Қыран? Қонаеваның бойында, Қонаеваның бойында. А, Қонаеваның бойында мен, мә, мен мына жақтамын, мен сәл пәл. Мә, не дейтін, этап 4-темін, этап 4. Иә, ой, мен қайтадан басынан бастап кеттім, қайтадан басынан бастап кеттім, бірақ скоростым жақсырақ басталды уже, скоростым қаттырақ болып жатыр менің. Уу! Ебай, мына скорость кетті ғой таза. Сен, сенің скоростың қанша, уровенің қанша сенің? 18. Уже ма? Менікі 15. Мә саған, достар, мен Қыраннан асып кетуім керекпін, сондықтан мен мынандай кнопкаларды тоқтаусыздан басуым керекпін. Фу, өтіп кетеді ғой. Қайдасың? О, Қыран, сен менің қасымдасың ғой. Ей, қойсын. Кет, кет, Қыран, кет. Ойбай, ойбай, достар, лайк басыңыздар. Достар, лайк басыңыздар, достар. А, ох, секіргенсің ғой. Е, былай, мына жерден, мә, Қыран түсіп кетті, достар. Мына жерден, достар, сіздер де ойнасаңыздар, солға қарай секіру керек, тіке секіруге болмайды. Біздің скоростымыз әлі жетпейді. Мінекей, мен қазір 17 уровень және 5 этаптамын. Мен ана жерге жеткенде не істеуім керек ме? Солға қарай секіресің, сол жақта тағы да жер бар, міне, сол жақта тағы да жер бар. Тіке секірмейсің. Бірақ егер скоростың қатты болса, жетеді. Мен ары қарай жалғастыруды бастаймын, достар. Ә, қасындамын ғой, міне, Қыран, қасындамын. Сен менің қасымда тұрсың. Ема, сен Майкл Джексон билеп тұрсың. Мә саған, достар, осындай Майкл Джексонның биіне лайк басыңдар. Айтпақшы, достар, өткен жолы мен Майкл Джексонның видеосын шығардым. Осы жерден, жоғары жақтан көрсеңіздер болады. Ендеше біз кеттік. Мына скоростьқа біз жете аламыз ба? Сонымен, жоқ, құлап кетті. Басына, эх, кетпе, кетпе, артқа қайт, артқа қайт, Қыран, артқа қайт, артқа қайт, Қыран, артқа қайт. Артқа қайт, кел, жарысамыз мына жақтан, Қыран. Болды, қасымда тұр, қасымда тұр. Йоу, достар, дәл қазір біз Қыран екеуміз дәл алдыға қарай жарысамыз. Менде 23 уровень, ода 22 уровень. Ендеше, Қыран, мен қазір 3-ке дейін санаймын, біз жарысамыз. Бір, екі, көк көз. Үш! Қашып кеткенсің ғой. У-у-у! Қашып кеткенсің, қашып кеткенсің. Арқамнан, достар, Қыран келе жатыр, Қыран келе жатыр. Ема, ема, мен ұтам, мен ұтам. Кім бірінші құлайды? Құлауға дейін. Қыран, достар, Қыран құлап кеткен сияқты. Ау, мама. Үш бір үш тұрсы. Да, менікі, менікі, менікі. Болды, қазір жаям, жаям, болды, болды. Бауыржан, мына жақта көшеде балдар. Болды, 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 Потом ойнаймыз да, балдар. Болды, все, все, хорошо, хорошо, хорошо. Достар, Қыранға рахмет. Достар шақырып жатыр екен. Қыран, саған видео қатысқан рахмет. Ендеше біз ойынды ары қарай жалғастырамыз. Достар, біз дәл қазір ары қарай өзіміз жалғастырамыз. Дәл қазір менде 25 уровень. Мен дәл қазір осымен жаңағы мосттан секіріп өте аламын ба? Мостта, достар, 2 секундтан ары қарай түспейді. Ух, мына жақта желе ма, не береді. Так, мен алдымнан доп келе жатыр. Доптан смело өтіп кете аламыз. Так, мына жерден былай мына тұрған жерге түсіп кетеміз. Нормально, бәрі жақсы. Маған +2 беріп жатыр. Так, мына жақтан резко секіреміз алдыға қарай. Сонымен, достар, мен өте алмаған жер бұл поторопитесь. Яғни мен тура осы жерде 2 секундтың ішінде ары қарай өтіп кетуім керекпін және мен өттім. Уу! Жаңа өте алмай қалып едім осы жерден. Енді өттім. Ендігі кезек бізде не екенін өзім түсіндім. Ойбай, мынау не бере тағы? Мынау не бере, достар? Мен білмеймін ары қарай не істеу керектігін. Так, мына жақтан секірмей ақ өтіп кете саламыз. Ар жақта не істеу керектігін мен әлі білмеймін. Сондықтан мына жақтан былай былай өтіп кетеміз. Сондықтан мен дағы барғаннан кейін асықпай, жазықпай, ух, резко мына жаққа өтіп кете саламыз ғой. Асықпай, жазықпай біз резко резко ойланып өтіп кетуіміз керек. Так, міне, мына жер. Так, бұл жер бізге уже оңай болып көріну мүмкін, бірақ сонда да қиын. Так, бір секунд, опа, мына жақтан секіреміз. Ал мына жерде не бізде? Не өзі? Так, мына жақта бізде, достар, біртүрлі зат бүйтіп қуалайды. Ол ар жаққа жетеді, біз болсақ ар жаққа жүгіріп үлгеруіміз керек екен. Кеттік ендеше. Кеттік, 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 достар, кеттік, кеттік, кеттік. Ойбай, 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 ойбай. Жоқ, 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 жоқ. Ура, үлгердім, үлгердім. Опа! Үлгердім, үлгердім, достар, үлгердім, үлгердім. Так, енді мына жерде не істейміз? Этап 7. Біз қай жаққа дейін секіріп өте алады екенбіз? Менде 30 уровень. Так, ар жаққа примерно, а, бекеңіз. Так, достар, мен 100 победаны ала салайын ба? Так, достар, мен 100 победаны ала салдым. Қазір ар жаққа қайтадан жетемін. 100 победаны алсам, менде скорость өте тез толады екен. Қараңыздар, астында менде уже скорость өте қатты толып жатыр. Сондықтан мен жаңағы қиналып өтіп жатқан жерлерімді дәл қазір оңай оңай өтіп кете аламын. Так, мына жерден оңай оңай өтіп кете аламын. Так, мына жақтан өтеміз, секіріп секіріп. 25-тен беріп жатыр уже, достар, көрдіңіздер ма? 25-тен беріп жатыр. Так, мен мына жақтан секіріп, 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 опа деп мына жаққа секіріп өтемін. Так, мына жаққа да уже менің күшім жетуі мүмкін. 25, 25, 25. Жоқ, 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 достар, әлі де үлгермейді екенмін. Сондықтан мен қазір асықпай жазықпай өз өзімді дұрыстап ұстап, иә, дұрыстап өтіп кетуім керекпін. Так, мына жақтан кішкене тоқтаймыз. Так, былай жүгіреміз, мына жақтан тоқтаймыз, тоқтаймыз, иә, тоқтаймыз. О, подарок! Мына қасында біреу жүгіріп жүр ғой, мәссаған, достар. Бірақ мына бір жағынан қарағанда ыңғайсыз екен. Ыңғайсыз дегенде, енді қиын ғой. Ойбай, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Тәуелділікке бел бумайын, тәуелділікке бел бумайын, бірақ жүгіріп өтеміз. Так, мына жақтан біреуін өткізіп жіберуіміз керек. Бір, екі, үш, кеттік, кеттік, кеттік! Уже үлгеретін сияқтымын, иә, уже мына жер оңай. Менің скоростым үшін мына жерден өтіп кетеміз. Так, енді мына жерден мен өте алам ба? Ойбай, а, так, мына жақтан, мына жақтан, мына жақтан қазір, қазір, опа дейміз. Мына жақтан да уже оңай. Достар, көрдіңіздер ме? Осылай біз нөлден бастап дамып, дамып кете береміз ғой. Так, мына жерден жетінші этаптан өте аламыз ба? Бір, өтейінші, өтейінші, пожалуйста, өтейінші, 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 өтейінші! Жоқ, өттім, өттім, достар, өттім! Ема, мына жақтан өткенсің ғой енді. Так, мына жақта қандай қиыншылық бар екен бізде? Так, мен қарап тұрамын. Мына жақта оңай сияқты ғой, көрейінші. Оңай сияқты че то, иә, мына жақ оңай сияқты маған. Так, мына жақ оңай сияқты. Так, мына жаққа өтеміз. Так, енді, достар, мен мына жаққа мүлде келіп көрмегем. Мына жерге мен мүлде келіп көрмегем, сондықтан мынау құлайды, иә. Так, мына жақта ештеңе болмай ма? Так, мынаны басамыз, ештеңе болмай ма? Ештеңе болмайды екен. Так, мынау құлайды қазір. Оп, құлайды. Кеттік, секірдік. А, секірсім жетеді екен. Так, мына жаққа тығыламыз. Так, кет, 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 кет. Уу! Так, мына жақта не істейміз? Опа! Ух, үлгергенсің ғой! Ух, ема, достар, мен мына жерден, қараңыздар, өте қиналып кеттім, қатты қиналып кеттім. Менің скоростым ар жақ қарай жетпеуі мүмкін. Сондықтан да мен бір жерімді қысып, мынаны бүйтіп ала салайын. Ең дұрысы осы. Екі, үш, кеттік! Кет, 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 опа деп үлгереміз бұғанда. Так, мына жерде қандай еді? А, мына жер оңай ғой. Мына жақтан просто былайынан өтіп кете саламыз, былай өтіп кете саламыз. Так, мына жерде, так, мына жерде, а, мына жерде оңай тоже, достар. Мына жақта опа деп өтіп кетеміз. Бұл жақта оңай, бірақ мына жақтан тұрып қаламын ба? Ух, тұрып қалған. Ох, өрмелеп кеткен ғой человек паук. Так, мына жақтан жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Опа деп мына жақтан смело өтіп кетеміз, смело өтіп кетеміз. Енді, достар, ар жаққа барып көремін, не бар екен. Кеттік. Мына жақта не бар? Барып көрейін, барып көрейін. Так, опа, секіреміз. Нормально, нормально. Так, ана жақтан просто секіреміз. Жақсы. Ема, мен скоростым кәдімгідей масштабты болып кетті ғой. Так, мына жақтан секіреміз, мына жақтан секіреміз. Оңай, оңай, пока оңай. Опа деп мына жақтан секіреміз, мына жақтан секіреміз. Жақсы, жақсы, достар, жақсы келе жатырмын. Так, мына жақтан секіреміз, мына жақтан секіреміз. Ух, үлгергенсің ғой! Опа, опа, жақсы. Мен скоростым, достар, жаман қатты болып кетті ғой. Прикинь, шын өмірде өйстіп жүгірсеңдер. Бірақ үлгердім ба? Үлгердім, үлгердім. Так, үлгердім. Енді мен тіке баруым керекпін. Мына жаққа секіреміз. Так, тағы да тіке барамын. Так, қайда баруым керек ары қарай? А, просто, иә, достар, тіке бара береді екенмін. Оңай, оңай, просто тіке барады екенмін. Так, мына жақта 2500 победа дейді. Так, менің скоростым дәл қазір, достар, қарасаңыздар, мен скоростым өте жай толатын болып қалды. Сондықтан мен 2500-ді алуым керекпін. Кеттік. 2500-ді алдым ба, енді менде скорость тез тез көбейетін болады. Көрдіңіздер ғой. О, қазір жаңағы жерге дейін жетемін дегенше, менде кәдімгідей біраз тәжірибе болып қалады ғой, короче, түсіндіңіздер ғой. Достар, мен подписчиктерім қасыма келіп қалды. Ема, мен қазір оларға мына микрофон арқылы сөйледім және барлығы менің қасыма келіп, оқырмандарым жиналып қапты. Достар, қарасаңдар, мен 64 уровеньмін. Енді бір мезетте мен осының барлығын өте аламын ба? Ендеше кеттік. 60, 60 қанша? 64 уровень, иә, 64 уровень. Кеттік. Бір неде, бір неде? Так, мына жақта кішкене тоқтаймыз, кішкене тоқтаймыз. Кет, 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 кет. Ой, блин, саналмайды, достар, саналмайды, саналмайды. Менде 64 уровень, 64 уровень саналмайды, саналмайды. Бұл өтірік, өтірік. Қазір осылай тұрайық. Бір, екі, үш, кет, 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 кет! Үлгергенсің ғой, үлгергенсің ғой. Так, мына жақтан секіреміз смело, мына жақтан смело. Так, Так, мына жақтан, мына жақтан, мына жақтан, мына жақтан, мына жақтан. Опа, смело, смело, жақсы. Бір попыткадан, достар, бір попыткадан. Қазір мына жақтан да бір попыткадан өтіп кетеміз қазір. Күте тұрыңыздар, күте тұрыңыздар. Бір, екі, үш, кеттік, кеттік. Так, смело өтіп кетеміз. Бұл жақтан да смело өтіп кетеміз. Так, мына жақтан да смело өтіп кетеміз. Так, жүгіреміз, жүгіреміз. Мына жақтан да смело өтіп кетеміз. Так, келеміз. Мына жақтан да смело өтіп кетеміз. Келеміз. Мына жақтан да смело, смело, жақсы. Барлығын екі етпей орындап жатырмын, иә, достар. Барлығын күшті өтіп жатырмын. Менде басында бір ғана скоростім бар еді. Енді қарасаңыздар, жылдамдығым өте қатты болып кетті. Менің жылдамдығым енді басқалардікінен, енді Дастан Сәтбаев сияқты керемет футболшы емеспін, бірақ Роблокста керемет жылдамдықпен кетіп бара жатқанымды өзім бұйырып тұр, өзім түсініп тұрмын ғой. Кет, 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 опа. А, мен жаңа осы жерлерге келдім ғой, айтпақшы, есіме түсті. Так, 65 уровень, 65 уровень, опа! Е, қалай? Достар, 65 уровень, бір попыткада жете алмадым. Мә саған, бір попыткада жете алмадым. Так, достар, бізде осындай өте керемет, қызықты ойын болды. Қыран Кезетке өте үлкен рахметімізді айтамыз. Ендеше біз сіздерді келесі видеода кездесеміз, жүздесеміз. Бүгін біз өте қызықты ойын ойнадық. Ендеше бүгін, достар, комментарийға жазыңыздар, қандай ойындарды ойнағанымды, сол ойындарды міндетті түрде ойнайтын боламын. Бәлкім, хоррор, моррор, анау мынау. Все, давайте, достар, сіздермен болған мен, Бауыр Геймс. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. 65.